Ассалаумағалейкум. Бекжан қожа, қалай жағдай, жақсы ма? Уағалейкумассалам ва рахматуллахи. Кеш жоқ қалса да бір звондап, Қачапай жайлы бір кішкене деректерді қозғаған екенсің, соны. Сол кісі туралы мен бір шығарым жасайын ба дегем, Алматыға баратындай болып жатқан жоқпын қазір. Бұрын жатқа баратын ек, қазір арнайы соған ба деп жүргем ғой негізі. Бекжан, сен ауылда қай класстан бастап оқыдың сонда? Мен 4-ші класстан бастап 8-ті бітіріп кеттім ғой. Сіздің әкеңіз Әлайдар Қалғожаев сол 4-ші класс болғанда қай жыл болды деген? 72-ші жылы келдік қой біз. 72-ші жылы ауылға директор болып келді ма? Ауылға совхоз директор болып барды, иә. О, бәрекелді. Алла алдынан жарылқасын, ол кісінің жақсы адам еді. Енді Қачапай жайлы айтып өтіңізші, Қачапай жайлы. Бұны енді ауылдың біреу білет, біреу білмейді. Білсе де айта алмайды ғой, енді көбісі айта алмайды, еске түспейді деген сияқты. Менің енді ол кісінің есте қалатыны көп мұғалімдер есте қала бермейді ғой. Мен сол 8-ші класс, 9-ші класста қайтып сол бұрынғы Жаңақорғанға 51-ші мектепке келдім. Ол кісі білімі терең, педагогтық қасиеті өте жоғары, әр оқушыға жеткізе білетін. Оқымайтын балдардың өзіне жаңағы миды ашып құйып беретін. Француз тілден сабақ берді ғой бізге. Жартысымыз неміс тілін оқыдық, жартысымыз француз тілін оқыдық. Сонда мен 8-ші класс бітірген кезде жаңағы француз тілін, қазақ тілден таза диктанттарды таза жазатын қатесіз. Сөйлесу дәрежем, әжептәуір дәрежеге жетіп қалған еді. Сон Жаңақорғанға келсек, Жаңақорғанда да француз тілі бар екен, 9-10 класс. Бірақ біздің сол кезде мектептің балдардың дәрежесі сол 6-шы класстың дәрежесінде деймін. Мен оқыған жоқпын 9-10 класты. Сол Қачапайдың берген 4 жылдық біліміммен 5-ке бітіріп шықтым. Маған 5 қоя береді енді. Мұғаліммен тең дәрежеде сөйлесе аламын да. Одан институтқа түстік. Институтта ол шет тілін оқыған жоқпыз. Орыс тілін факультет. Қожеке, сәл даусыңыз қаттырақ шығара беріңіз, иә? Аха. Институтқа түскеннен кейін бізде шет тіл болмады да, орыс тілін оқыдық 2 жыл. Бәрекелді, аха. Түскеннен кейін Алматыға оқуға келдік. Одан сол аспирантураға түсейін деп Казгасаға бардым. Қазір Казгаса ол кезде Асия ғой. Сол отдел аспирантураға барсам, Анна Игнатьевна деген орыс әйел екен. Сіз деді, бірінші ғылыми жетекші керек деді, екінші кандидатский мені тапсырасыз деді. Шет тілден, бір тілден. Қай тілді білесіз соған. Енді сосын жаңағы философия, жаңағы спецпредметтен тапсырасың ғой. Сосын шет тілін тапсырайын деп бардым. Жаңағы сөйтсем, шет тілдер факультетінде 3 тіл бар екен. Архитектурный строительный институты. Француз, ағылшын. Енді алдында 3 айдай дайындалып барғам, енді қанша деген ұмытып қалдым ғой, 8-ші қанша жыл өтіп кетті. Иә. 5 жыл өтіп кетті ғой, 5 жыл ма? 5 жыл өтіп кетті. Сол 3 ай дайындалдым, енді таңғылып дайындалып бардым. Сосын нені оқыдыңыз деді институтта. Институтта француз тілін оқыдым дегенде, жақсы деді. Соны қанша жыл оқыдыңыз дегенде, соны 4 жыл дедім ба, жаңылысып кеттім мен енді. Соны біліп қойдылар, оқымадыңыз, сіз тексереміз онда деді. Сөйтіп, жаңа француз тілінің зап кафедрасын шақырды. Проверьте знание вот это, менің деді. Соискатель деді, соискатель. Сөйтіп, ол кісі мені өзінің кафедрасына апарып, бір кітапты ашты. Сейчас проверим деді знаниесін. Бір кітапты ашты, бір бетті оқытты. Французша оқытты ма? Иә, французша оқытты. Оқып шықтың ба? Басын аяғы дейін оқып шықтым, 1-2 жерде ғана қате кетті, таза оқып шықтым. Абмая. Сосын айтты, тағы бір бетті ашты, бір әңгіменің басынан сон жарты бетін перевод жасайсыз деді, 15 минут деді. Француздан қазақшаға ма? Иә, француздан қазақшаға, орысшаға да. Орысшаға, иә. Орысша ғой енді бәрі, орысша жүргады. Переводить 15 минут вам деді. Енді ананы 15 минут қайта оқиын. Бір сөздер білесің енді, құрастырамайын дедім. Тер деген... Түсінігін түсініп тұрсың ғой? Түсініп тұрмын ғой, бірақ соны жеткізе алмаймын. Жеткізе алмай тұрсың. Әлі сөз құра алмайды.
егер осы жол институтқа өтпесем, егер институтта оқыған болсам, 1 жыл оқиды едім аспирантурасында. Шет тілін. Егер менің жаңа білім деңгейі институтқа болмай мектеп түскендей болса, 2 жыл оқиды едім. Сосын барып тапсырады едім. Жеңілдік бар екен ғой, иә. Институт бітіргендерге 1 жыл оқиды едім. Енді соған ана тер кетіп жатыр ғой, бәрі ой кетеді ғой жан-жаққа. Сосын бірақта время деді. Сосын білген сөзімді мыңқылдап переводтадым. Құрастырдым әйтеуір бірдеңе. Сөйтті да жаңағы неге жазып берді ғой, институтқа тройка деп. Иә. 3 қойып берді. Удоб дейді ғой. Иә, удоб. Сонымен сөйтіп 1 жыл оқып, кандидатский мен тапсырып кеттім. Сосын кейін оқушының бір мерей тойы болды. Сонда біз енді мектептен біраз 5-6 оқушы бардық. Соны мен сөйледім оқушыны. Бүкіл ағайын отыр. Оқушының еңбегі дедім, сол жаңағы педагогтық қасиеті, жаңағы білім беру деңгейін міне бірақ сөзбен айтайын дедім. 8 класстық біліммен мен кандидатский мен тапсырып кеткен дедім. Әлік. Көрдіңіз ба? Қандай терең өп қоқтатын еді. Бұл әңгімелерді естімеген екенмін. Жай мұғалім Қатшапай бізге Гүлхан апай берді ғой, неміс тілінен мысалға. Иә, сіздерге Гүлхан апай берді ғой. Мен соның аражығын аяғмаған екен онда мен. Бұл Қатшапай туралы жақсы дерек болып тұр ғой бұл, әдемі ғой жа. Енді сізге тағы айтайын, мынау бізде Алматыда шет тілдер институтында. Сол жерде енді жаңағы басшылармен бір кейін байланысып қаламыз ғой енді біз енді қалада институтта істегесін. Иә. Сонда әңгіме болады. Бүкіл Қазақстаннан келеді. Сонда біздің Жаңақорғаннан оның ішінде Бірлік деген оқуға түскен мұғалімдер, оқушылардың дәрежесі өте жоғары болады. Бірлік ауылынан. Бірлік ауылынан келген. Именно сол Франциядан түскендер. Сол жылда әрбір студент бітіргенде жаңағы мұғалім болып шыққан білім алып бітірген кезде ол кісіге Қатшапайға не жіберіп тұрады екен. Мақтау грамотасын. Алғыс хатын. Иә. Дайындаған үшін деген. Оны Исатайдан сұрап алсақ болады. Өйткені сол және сол институтта ол кісінің суреті тұрған болу керек. Сөйтіп айтты маған енді. Ұзақлақтан естіңіз ғой, иә? Иә, сол жаңағы сол жерде декан болған кісілерден естідім. Рас шығар енді. Рас, өйткені сөйтіп айтты ол. Сол апайым туралы сондай әңгіме. Жақсы, үлкен деректер әңгіме қозғадыңыз ғой. Ауылда жүріп, жаспыз ауылда жүріп, ол кезде бәрі мұғалім бірдей көрінді ғой бізге. Енді бір соның ішінде сен ерекше дара болып, анау француз тілін жақсы меңгергеннен кейін айтылып жатыр ғой бұл әңгіме. Алдынан кейін көмегі тигеннен кейін айтылып жатыр ғой. Иә, егер мен ол кезде біз оқытпаса 2 жыл оқимын ғой мен аспирантура, сөйтіп барып тапсырамын ғой кандидатский мен. Міне сол кісінің еңбегінің арқасында негіз бар да, бізде негізіміз бар. Француз тілінде оқығанда негіз пайда болды ғой бізде кәдімгідей. Қатшапайды одан кейін көрген жоқсыз ба Алматыда? Сол 1-2 көрдім, сол тойдың несінде болды. Кейін бір ағайындардың жиынында көрдім, жүгіріп барып амандасам. Көрген жерінде, басқа жерде болса да мен ол кісінің сол еңбегін айтып жүремін жаңағы. 8 класстық. Мынандай сұрақ бар енді, мақұл, сен өзің қазір сенің аузынан ғана шыққан сөз ғой бұл. Сонда біздің бірліктен тағы кімдерді естеріңде жоқ, ол есінде жоқ, кімдер екені? Есімде жоқ, өйткені ол кездегі декандардың бәрін қазір кетіп қалды, әйтпесе сол кездегі айтады, мынау бітірді, мыналар бітірді деп. Оны бүкіл Жаңақорған мойындайды, институт мойындайды. Сонда мынандай сұрақ туындайды да, ол жерге мынау Қатшапайға кім сабақ берді, қай жерде бітірді деген бір сұрақ туындайды да. Сояқта фундамент сояқтан болып тұр ғой негізі. Иә, сояқтан болып тұр. Сосын бұл кісі мына педагогика, психология дегендер жақсы меңгергенде жеткізе білу қабілеті де өте жоғары әр оқушы. Жаңағы басқа сабақтардан 2-3 әрең оқып жүрген оқушылардың өзі мысалға бүгінгі берген жаттауды ертесіне солардың бәрі жаттап келетін оқымайтын балдардың өзі, қыздардың бәрі. Енді бұл жерде оқитын бала бар, оқымайтын бала бар, соның жолын қуған бала бар деген сияқты ғой. Иә. Солай ғой, иә. Оқытса да, оқымайтынға да миына түйіп беретін ғой. Со институттан кейін жаңағы аспирантураны да бітіріп алдың ба сен?
Иә, бітірдім ғой. Бәрекелді. Мен оны білмейді екен. Мен үшін жаңалық болып тұр ол. Мамандық сонда кандидаттық бар ма, докторлық? Жоқ, мен кандидатскийді анау 93 жылы ғылыми жетекшім Папереносы столица Астана Алматыға Астанаға ауыстыруға байланысты комитет кетіп қалды да, ғылыми жетекшім. Ол кеткеннен кейін мен де кетіп қалдым сөйтіп. Ары қарай жалғаспай қалды, бірақ дайын болып қалған енді біраз жұмыс. Кейін қарамай кеттік қой сонымен. Бәрекелді. Мынау енді 4-ші класстан 8-ші классқа дейін 5 жыл оқыдың еді онда ауылда, иә? 5 жыл оқыдың, 8-де Жауырынға көшіп кеттіңіз ғой, иә? 9-ші класс Жауырғанда бастадым. Ана милсақананың алдында үйде тұрдыңдар ғой? Иә, баяғы сіздің әпкеңіздің үйінің жанында ғой. Әкемнің інісінің үйі ғой, Бақырам көкемнің үйі ғой. Иә, сол жерде. Бәрекелді. Қожеке, мына бір жақсы жаңалық болды, бір түртіп қоятын. Осыны оқып, көріп отырса, ауылдың адамдары Қатшапайды бір еске алып, кешегідей жарыс сөзге шығып кете ма деген әйтеуір әр адамы қымбат қой ауылдың. Иә. Қатшапайға Алла разы болсын, балдарын бәрін оқытты, шоқытты. Үлкен биіктерден көрініп жатыр. Мына группада да болу керек, Ерлан ба, бір баласы отыру керек бізде. Ерлан бар, иә. Ерлан, иә. Балдарын бәрі жақсы, керемет, бәрі аға деп сыйласып тұрады. 3 бала, бір қыз болу керек, иә? Иә. Балдарын да танисыз ба? Балдармен араласқансыз ба? Иә, араласқанмын. Ерланмен араласамыз ғой. Ерланмен көп араласау. Ерлан үлкені ма? Қызы неде ғой? Казгуде сол шет тілдер факультетінде ғой. Мұғалім ба? Иә, мұғалім. Соның өзі қандай дәреже қарасаймын екен енді? Иә да. Кім көрінген мұғалім бола бермейді ғой? Ол үлкен Казгудың өзінде ондай сабақ беретін мұғалімдер жай мұғалім алмайтын шығар енді, ол жерде де терең білім бар. Біздің ауылдан шыққан мынау кімнің жаңа Жұмабай Әбілов бар ғой? Соның да қызы сол, мен ана неде қызым оқуға түсті ғой, қандай еді аты, Жүргенов па? Иә, Жүргенов. Жүргенов де мұғалім ол кісі де, баламен отыр енді. Баламен декретте отыр, 3 жылға дейін отырады ау енді ол. Мен бірақ қызымда биыл 3-ші курс бітіре. Папа, сіз танысыңыз көрмейтін болдық қой дейді маған, ол отыр ғой үйінде деймін да. Ол да бір ауылдан шыққан жетістік қой ол да, біздің ауылдың адамдары сол үлкен институтта жүрген туралы бөтен әңгіме ол, ұзақ әңгіме ол. Баяғы анау пединст ашқан жүрген қой бұл. Иә. 32-33 жылдары 4 па 5 па институт ашып тастаған екен ғой. Иә, ол еңбегі көп білім саласында. Жүргеновті мынау Ташкентте ағайындар өз жағына қаратып алған ғой бұлар, көше беріп жүрген біздікі деп, сол сияқты ғой. Иә. Жарайды, Қожеке.